Халал Насыбай деп көрсеткен қаптамадағы жасыл заттың видеосы әлеметтік желіде тарады. Бейне жазбада қаза жігіттері қаптамашынен шыққан затты таныстырып жатады. Бұл затты жазба авторлары жаңадан шығарылған Насыбай деп атайды. Олардың сөзінше, бұл Насыбай мұсылмандарға арналған. Халал Насыбайдың шыққанына жігіттердің өздері де таңырқап тұрғандарын айтады. Мынаны қара, халал Насыбай депті. Ішінде 12-сі бар. Әр түрлі дәммен шығарылған. Насыбайдың халалы бола ма өзі деп жазылған бейне жазбада. Халал Насыбайдың қай жерде сатылып жатқаны белгісіз. Алайда бейне жазбадағы жігіттердің сөйлеу мәнеріне қарасақ, батыс өңірінің диалектісіне келіңкірейді. Ал жел қолданушылары бұл жағдайға сыни пікірлерін білдірді. Құдай сақтасын. Харам нәрсені қалай халал қылады? Ертең арақтың да халалын шығарады ғой бұлар. Имамдар қайда? Айтсаңдаршы, мынау дұрыс емес қой деп жазды пікір білдірушілер. Құрметті көрермендер, осындай нәрселерге қатысты қандай пікір қосасыздар? Жалпы, заң жүзінде мұндай дүниелерді қолға алу керек сияқты. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.